Урпақтан урпаққа жалғасқан цирк өнерімен танылған ағайынды Гертнер неміс циркі Алматыда өнер көрсетті. Пілмен жолбарыс қойылымында неміс әртістермен қатар Ресей, Беларусь және еліміздің цирк шеберлері бір сахнада бас қосты. Әлемдік деңгейдегі әртістердің қойылымы 45 күн сахналанады. Бұл жолы цирк ұжымы әлеуметтік тұрмысы төмен, көп балалы отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі жандарды тегін көрсетіліммен қуантты. Гертнерлер әулеті және де Қазақ мемлекеттік циркінің әртістерімен бірлесе отырған үлкен қойылым, бұл фестиваль деңгейінде өтетін қойылым өте жақсы көңіл күй сыйлайды және де қойылым сапасы өте жоғары. Қойылымның басталуына санаулы сәттер қалды. Дәл қазір менің қасымда қойылымның басты кейіпкерлері жолбарыс пен піл тұр. Индиядан алып келген піл мен бенгалдық жолбарыстың нөмірін дайындау үшін 2 жылдан астам уақыт кеткен екен. Жануарларды қолға үйретуші Алекс Гертнер жолбарысқа Шакира, ал пілге Бэйби есімін қойған. Одан бөлек голландтық фризбен астрахандық түйелерді де қолға үйреткен. Бүгін 2 сағаттық қойылымды көрермен назарына ұсынбақпыз. Бұл қойылымның басты ерекшелігі екі түрлі жануар, яғни піл мен жолбарыстың бірге өнер көрсетуі. Оларды бірге үйрету өте қиын болды. Дегенмен де біздің қолымыздан келді. Қойылымда үйретілген жануарлардан бөлек акробаттар қауіпті әрі қызықты трюктермен, ал сайқымазақтар көрерменмен ойын ойнап, ерекше әсер қалдырды. Бүгінгі цирктан ерекше әсер алдым. Қызық екен өте. Циркті чие, жолбарыс және пілдер маған ұнады. Чие шыққан кездегі сәт ұнады. Чиеге барам-барам деп қоймайды. Немеремен келгенмін, маған цирк ұнады. Ағайынды Гертнер неміс циркінің гастрольдік сапары Еуропа елдерінен басталды. Алматы циркінде 24 қарашаға дейін көрсетіледі.